Құрбан айт күні елде мал базарлары жұмыс істемейді. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің ресми өкілі осылай деді. Мамандар мерекені үйде атап өту керектігін айтып отыр. Мешіт аумағына адам кіргізбейміз дейді, ал құрбандықты онлайн шалуға болады. Діни басқарма қызметкерлері мал бағасының өсіп кетпеуін қатаң қадағаламақ. Қазірдің өзінде шекті бағасын белгілеп қойған. Құрбан айтқа дейін әлі бір аптадай бар. Содан шығар, мал базарда адам қарасы аздау. Сауда қыз-қыз қайнап жатыр деуге келмейді, бірақ арасында мерекеге қазірден қамданып, құрбандыққа шалатын малды таңдап кеткендері бар екен. Бағада біршама өсіпті, сатушылар биыл жем шөп қымбаттады дейді. Биылғы марқақозлар 35 мың теңгеден басталады. 40 мың, 45 мың үлкен алды. Дәрі жақсылары 20 мыңға дейін барады. Одан кейінгі саулық қойлар, тұсақтарымыз бар. Олар сол 55 мың теңге күйіне қарап, 60-70 мыңға дейін барады. Жақсы ірі мықтылары. Құрбан айт кезінде бағаның тым шарықтап кетпеуін діни басқарма қызметкерлері жіті қадағалайтын болады. Олар ұсақ малды әрі кетсе 70 мың теңгеге, ірі қараны 420 мың теңгеге сатуға рұқсат бердік дейді. Мамандар біраз өңірде індет қайта өршіп жатқандықтан биылда мешіттерге жамағат жимаймыз деп отыр. Құрбандықты онлайн шалуға болады. Адамдардың көп шоғырланатын орынға бармай үйде отырып сол біздің құрбан 2021 деген веб-сайт арқылы тапсырыс беріп, қой бола ма, қарамал бола ма, өзің таңдаған малын таңдап, сол арқылы тапсырыс беріп, сосын өз үйден шықпай мұқтаж жандарға ет таратуға мүмкіндік бар. Оның барлығына біздің мешіт қызметкерлері, ерікті азаматтар бәрін тегін жүзеге асырады. Одан бөлек мереке кезінде айттауға тыйым салынған, бұл күнді үйде отбасыңмен өткізген дұрыс деп отыр. Қауіпті аймаққа енген өңірлерде мал базарлары жұмыс істемейді. Құрбан айт бізде ол жаңа мейрам болғандықтан, бұл күн қызыл күн, азаматтарымызға демалыс күн болып саналады. Сол себепті ол күні онда жұмыс жүргізілмейді. Сол себепті ешқандай азамат мал шалатын жерге бармайды. Барлығы онлайн жүргізіледі. Биыл құрбан айт 20 шілде күні өтеді. Исі мұсылман жағдайы жетіп жатса, жарлы жақыбайларды жарылқау керек. Дастан Сейілханұлы, Аят Дүйсенбаев, хабар 24.